Karatau'dың тумасы, Karatau'dың тумасы, біздің Karatau'dың алтын діңгегі Сүгірмен Төлеген. Сүгірмен Төлеген болмаса біз Karatau мектебі құрылмайды. Құрылмайды. Сол Төлегеннің бабасы қараш, реальный әңгіме. Қожамжар дейтін шешен өткен би. Бабасы. Қожамжар, Қожамжар назар тот, назардан Момбек, Момбектен Төлеген тотты. Соған Қожамжарға бір жігіт ғайып сияды, бір жігіт тұрып айтты дейді. Иман деген не деп айтты? Қараш, мен реальный әңгіме. Не деген ғажап? Иман деген не деп айтты? Иман деген ағаштың иманы. Ағаш иман шот. Ағаш иман. Үйдің иманы от. Үй жылмасы үйде береке болмайды ғой. Үйдің иманы от. Судың иманы шым, сөздің иманы шым деп айтты. Мен реальный әңгіме. Есір жоқ туса дейді та, есір жоқ туса дейді. Ол жаман дейді. Парақор болса би жаман дейді. Шер тарқатпаса, шер тарқатпаса ән менен күй жаман, сөз асылын ұқпаған ми жаман дейді. Міне. Вот мәселе осында. Айтып атқан термеңді, әніңді тыңдамай шулап атса, одан не береке қалды? Сөзіңді тыңдамай атса, сөзіңді қабылдамай атса, не береке одан? Тыңдамаса сөз жетім деңіз. Тыңдамаса сөз жетім. Көрдің ба? Бұқар айтады, Абылай. Бұқар мен Абылайдың ортасында үлкен дау, үлкен арасында кикілжің конфликт болған. Әшейін тарих жүзінде әрине Абылай Бұқарсыз Абылай Абылай емес. Қария болған, ақылшы болған, бір тыңдамаған кездері болған, бірін пенде ғой, бірін бірін ренішілік болған. Абылай сен тоқта, Абылай. Абылай шырағым, байын Абылай шырағым, жан қан сен емес қой. Көш бастау оңай емес, Абылай көш бастау қиын емес қой, түк те қиын емес. Өйткені қонатын жерде су бар, көш шөлге бар қонбайды ғой. Қол бастау да қиын емес, сен сияқты қол бастайды қиын емес. Өйткені шабатын жерде жау бар, жау жүрісін шақпайсың ғой. Білесің бе Абылай жан, не қиын? Жұрттың халықтың тағдыры шешілейін деп тұр. Бүкіл дүйім жаны. Егер шалыспасаң басың кетеді. Шаршы топта сөз бастау қиын. Түйін адам таппас дау бар дейді. Тауып көр ал. Міне реальный әңгіме. Қазір со Абылай, Абылайға ренжіп Далба тауында жатыр қазір Бұқар жау. Міне көрдің ба? Мәселе осында. Кешегі ар жақтағы кім Жәнібектің кезінде орыстар ана Еділ мен Жайығыңды маған бер, маған бер деп тұр. Мен аламын қам енді. Мынау қымыз ішіп жатыр. Сонда Асан қай айтады? Ей қан, қан, қан ем демейді. Ей қан. Не қылып жатсың? Не қылып жатсың сен? Сен мен айтпасам білмейсің. Айтқаныма көнбейсің. Шабылып жатқан елің бар, аймағын барлап көрмейсің. Қымыз ішіп мастанып, елі қымыз ішіп мастанып, қызара бөртіп терлейсің. Өзіңнен басқа қан жоқтай сен елеуреп неге сөйлейсің деп айтты. Шабан яғы қорға жерін мұқты болсаң. Осылай айтады.